Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli bağırlar. Biz sizlermen Kur'an okup üyrenu sabahların jalgastıramız. Bugünkü sabahımız tajvid yerejeleri deb ataladı. Tajvid jalpı ne üçün kerek? Tajvid Kur'an'da katesiz, her bir yerejelerin saxtap oku degen de bildiredi. Biz bugün idgam jäne ihlab деген сабақты өтеміз сіздермен жақсылап тыңдаңыздар видеоны қайта-қайта қараңыздар түсінбесеңіздер немесе төмендегі WhatsApp номерге хабарлассаңыздар біз тағы да сіздерге қосымша түсіндіріп беретін боламыз жалпы тәжвид деген біз айтқанымыздай ол кейбір Kur'an'ın жаңағы жазылған жерлері жазылып тұрады, бірақ оқылмайды. Кейбір жерлерде басқа бір әріпке ауысып кетеді. Осыны көбінесе тәжвид оқымаған, сырттан тәжвидті оқыған кісі, мына Kur'an оқып жатқан адамның тәжвид оқымағандығын бірден біліп қояды. Себебі тәжвидтің ережелері ол аса бір қиын емес. Оны қиын қып түсіндіру және қиын қып түсініп алу деген нәрсе ол бізге өзімізге Қатты ауыр Құранды оқыған кезде қатты қиын болады. Тәжвид ережелерін толық түсініп алсаңыз, Құранды қиналмай емін-еркін оқи бересіз. Жалпы тәжвид дегеніміз біз Құранды анық, жаңа қатесіз оқу деген дедік. Бұл осы жерде төменде жазылған идғам, иқлап, изһар, ихфа дегендердің барлығы осы сукунды нун және ән ин ун осы тәнвиндер деп аталады. Осы төртеуіне қатысты. Бұның ережелерін айтайын. Егер идғамның ережесі, егер сукунды нун немесе тәнвиндер, ән, ин, ундер идғам әріптеріне жолығып қалса, онда сол әріптерге кіріп кетеді. Идғам деген өзі кіргізу деген мағынаны білдіреді. Яғни сукунды нун немесе тәнвиндер үшеуінің біреуі Şu bir de emes, şuunun birevi ne en, nemese in, nemese un birevi idgam әріптеріне жолығып қалса, сол әріпке idgam әріптеріне қосылып кіріп кетеді. Мысал ретінде қараңыздар, мысал ретінде уман лам. Құранда былай жазылады. Уман уман лам деп жазылады. Хадда белгісі, тәшдид белгісі. Уамен лам деп жазылады. Біз осы жерде уамен лам деп оқсақ, ол Құранда қате болады. Ал Құранды Алла Тағала вараттилил Құрана тартила, Құранды қатесіз оқыңдар деген. Тәжвид ілімін үйрену ол вәжіп, яғни ол міндет деген сөз. Уамен лам. Бұл жерде қараңыздар, сукунды нун, жоғарыда айтқан сукунды нун, сукунды нун тәнвин сукунды нун İdgam idgam әріпіне жолықтыр. İdgam әріптері өзі алтау. Яй, мим, нун, вау, ләм, ро. İdgam әріптерін қарап аламыз. İdgam әріптеріне, İdgam әріптерінің ішінен ләм әріпіне сукунды нун әріпі жолықтыр. Сонда бұл сукунды нун оқылмай, бұл ләм әріпіне кіріп кетеді. Сонда уамал ләм болады. Уамал ләм. Немесе хойрон яро деген бар. Хойрон яро. Хойрон ярохо. Яро. Яро деп қойын. Бұл жерде ән тәнвиіні, міне, ән тәнвиіні яй әріпіне жолығып тұр. Яй әріпіне жолығып тұр. Сонда бұл жерде сукунды нун немесе тәнвиіндер идғам әріптеріне жолықса, соған идғам әріптеріне кіріп кетеді дедік. Бұл жерде ән әріпі ән тәнвиіні яй әріпіне қосылып кіріп кетіп тұр. Сонда хойрон яро деп оқса қате болады. Хойрой яро. Сонда бұл жерде яй екі рет оқылады.
Я екі рет оқылады өзі автомат түрде, өйткені одан алдыңғы ән кіріп кетіп тұр. Хойрой яро. Уамәлләм. Уамәлләм. Мұса, мир роббихим. Рға мысал айтатын болсақ, мин роббихим деп жазылады. Мин роббихим деп жазылады. Мин роббихим деп жазылады, бірақ сукунды нун идғам әріптерінің ішінде ро әрпіне жолығып тұр. Мир роббихим болады. Мир роббихим. Сонда мына сукунды нун немесе ан ин нундар идғам әріптеріне жолығып қалғандықтан соларға кіріп кетеді. Яғни бұлар сонда бұлар оқылмайды деген сөз. Бұл төртеуі оқылмайды идғам әріптеріне жолыққанда соларға кіріп кетеді. Мынаның әр қайсысына жеке-жеке Құранды ашып қарасаңыздар, мысалдар бар. Сол ережені түсініп алып, ережені тағы да қайталап кетейін. Егер сукунды нун немесе тәнуиндер идғам әріптеріне жолығып қалса, соған идғам әріптеріне кіріп кетіп оқылады. Мысалы, айтқанымыздай тақтадағы уамән ләм емес, уамәл ләм. Сондықтан тәжвидке қатты қиын емес, оған мән беріп, Құранның ішінен іздеп қана оны тез түсініп алуға болады. Алла Тағала зейіндеріңізді ашып, Құран оқуды, Құран оқып үйренуді нәсіп етсін. Тәжвидтегі келесі ережеміз ол иқлап деп аталады. Иқлап ол ауысу деген мағынаны білдіреді. Яғни иқлапта бір әріп бар. Негізі біз араб тілінде 28 әріп болатын болса, сол 28 әріптің 6-ауы идғамда, бір әріп иқлапта, изғар ол анық ашық оқу. Бұның барлығы осы төртеуіне қатысты, сукунының тәнуиндерге қатысты. Изғарда 6-ау, енді бұл жерде 13 болды. Идғамда 6-ау, изғарда 6-ау 12, иқлапта 1-еу 13. Қалған 15-і 28 әріп қой, қалған 15-і иқфада. Бұл изғар мен иқфаны біз келесі алдағы сабақтарда өтеміз. Бүгін иқлапты қазір түсіндірем. Иқлапта бір әріп өзі. Б әріпі. Б әріпі. Сукунды ережесі. Сукунды нун және тәнуиндер, ән, ин, ундер Б әріпіне жолыққан кезде мим әріпіне ауысып оқылып кетеді. Мысалы, Құранда мин сукундының бәді деп келеді. Бәді. Енді қараңыз, сукунды нун миқлап әрекетті б әріпіне жолығып тұр. Демек, бұл жерде біз ауысу дедік. Н әріпі мимға ауысып кетеді. Сонда мин бади емес, мим бади. Екі м болады да, мим бади болады. Кішкентай өз үстінде мим деп жазылып тұрады, мим бади болады. Сол сіздерге түсінбей қалмасын деп, кішкентай мим деп жазып қояды Құранда. Енді тағы бір мысал. Сәмиум, сәмиум, сәми. Бұл тәнуинге қатысты, онға басыр. Басыр. Сәмиун басыр негізі. Бірақ сукунды нун немесе тәнуиндер әрекетті б әріпіне жолыққан кезде, өз иқлаптың әріпі біреу ғана б әріпі, мына жерде б әріпі тұр, мына жерде ун әріпі мим бға жолығып тұр, сол жерде мынау тәнуиндер мға айналып кетеді де, сонда сәмиун басыр болады. Ереже тағы да бір түсіндіретін болсам, егер сукунды нун немесе тәнуиндер әрекетті б әріпіне жолықса, б әріпіне жолықса, онда мынау төртеуі бірдей келмейді, біреуі келеді. Сол төртеуінің біреуі мим әріпіне ауысып кетеді. Мысалы, мин бәді емес, мим бәді. Мим бәді. Сәмиум басыр. Құранды қарасаңыздар, бұған өте мысалдар көп. Сондықтан көбірек Құран оқып, енді үйрене берсеңіздер
жайлап жайлап оқи берсеңіздер болады.